кейбір ата аналардың арасында мынандай сауал бар екен жалпы медресеге қандай балаларды қабылдайды деген осы ретте түсіндіре кетіңізші медресеге қазір кімдер оқып жатыр жалпы тәрбиесі қиын балалар қабылдана ма түсу үшін қанша сүре білу керек алғашында жеңіл болды шыны керек ал қа, қазіргі таңда қиындау өйткені бізде талап ә, жоғары өйткені бұл жерде аллаға шүкір білікті ұстаздарымыз бар ә, жа, базалық жағдай жан uh, жақты қарастырылған аллаға шүкір бұл жерде балдар тек қана білім алса болды біз балдардан талап ететін нәрсе тек қана білім алу барлық uh, уақыттарын балдарын білімге және де спортқа арнайды uh, былай айтқан уақытта азаннан кешке дейін uh, білім болса сол асыр екінші намаз дейді ғой екінші намаздан кейін жаққа қарай спортпен балалар шұғылданады спортпен шұғылданғанда бізде күрес бар бізде кикбокс дейді бізде бокс бар футбол теннис бар кейін мынау бізде көлдің айналасында мынау қайықтарымыз бар ғой көлдеріміз сол көлде таңертең балдар неқылады қайыққа ұшады былай айтқан уақытта барлық жағдай жасалған ал мынау тазалық мәселесіне келетін болсақ барлық жерде тазалықшылар бар ә, тіпті балдардың да киімін жуып беретін біздің өзіміздің арнайы кір машиналары бар және сол жерде сол кір жуатын ә, қызметкерлер де қойылған балдар тек қана білім алу керек сол білім алатын кезде бізде де талап бар қандай ең бірінші мектеп жақсы оқу керек мектептің білімі өте маңызды нәрсе кей кезде мектептің біліміне көңіл бөлмейді да маған не пайдасы бар дейді жоқ мектептің білімі бұл қазіргі біздің таңда білім ең алғашқы бастапқы несі ә, этап дей ма ә, бастапқы іргетасы да осы мықты болатын болса қалған жағы мықты болады ә, мысалы ә, мектеп жақсы оқыған бала мен көріп жүрміз ол ә, діни пәндерде не ол жақсы оқиды Ә, мектепте оқымаған бала діни пәндерді жақсы оқу өте қиын да сол үшін ең біріншіне мектепті жақсы оқу керек осы биылғы жылғы тапсырған балдар айта кететін болсақ 600 жүзден астам бала құжат тапсырды ә, бізде енді жүз шақты бала қабылдаймыз деген ой болды алайда ә, қызылға ә, жаңағы куәліктер қызыл ә, шәкірттердің саны көп соған келе келе не былай қара діни сауаты да жақсы куәліктері де жақсы болғаннан кейін екі жүз сексен сегіз бала қабылдадық аллаға шүкір сол үшін куәлік жақсы болу керек және де құраннан қанша сүре білсеңіз қанша көп білгеніңіз ол жақсырақ екінші мәселе бізде әрине елімізде ата ұстанған ұстанымы бұл ханафи мазхабы сол ханафи мазхабының фиқынан мағлұматтар болатын болса бұл да нұр үстіне нұр болады және де қазақстан тарихын жақсы білу керек сондай базамен келетін болсақ иншалла құжат тапсыратын болсақ оқуға түсу жеңілдеу болады иншалла демек мынау сарағаш медресесінде оқу үлгерімі нашар <яр> балалар <яр> оқымайды ғой иә оқымайды десем өтірік болып қалады оқиды алайда біз енді осы жерге түскен балалардың барлығына сол оқуға деген қызығушылығын арттыруға жүрегінің құлып қой сол құлыпты ашуға біз барынша тырысамыз бізде бір <яр> жігіт болатын екі жыл оқып екі жыл оқып ештеңе оқымады дейді да алайда сонымен ұстаздарымыз жұмыс жасап сол жүрегіндегі кілт таба алды деп ойлаймын сол төрт бес айдың ішінде төрт парақжұттады бұл д үлкен жетістік сол үшін бұл жерде әрине сен жарайсың жарамайсың емес бірақ айтып айтқан бағанағы талаптар әрине бұл керек талаптар енді кейде жаңағыдай қабылданады нашар оқитын баладар бірақ кейде олардың үлгерімі жақсы болып кетеді бұның барлығы не ұстаздың тәрбиешінің жұмысына байланысты